Ел ақпараты. Бүгін орманшылар мерекесі. Еліміздегі жасыл желектің ең көп бөлігі Шығыс Қазақстан облысында өседі. Облыстағы 3 миллион гектарға жуық орман қорын 1200-ге жуық орманша қорғайды. 13 шаруашылық жұмыс істейді. Тілсіз жаудың қаупі жоғары жазда ғана емес, күздің қара суығында да табиғат жанашырлары тыным көрмейді. Әріптесіміз Эльмира Ахметова тарқатады. Бұл жерде 614 мың түп көшет отырғызылған. Бойлап өсіп қалғандары келесі көктемде алқаптарға егіледі. Ең қиыны енді көктеп келе жатқандарын қыстан аман есен алып шығу, дейді орманшы Сайранбек Мағазов. Сондықтан қазір олардың бетін ағаш жұңқасымен жауып жатыр. Биыл іргедегі өзен тасыған кезде тұқымбақты су басып, шаруа кеш басталыпты. Биыл енді мына жер су алып кетті де мынау. Осы тұқымбағы. Соны егіп кішкене сәл кешім керек барбекті жердің өте батпаққа айлан кетті жер. Сол жақ қиында болды. Бұл кезде күзге есеп қисап қатар жүргізіледі. Мыңдаған түп өскінді бірдемде санап шығу мүмкін емес. Сондықтан мұндайда шаршы құрылғыны шығаруға тура келеді. Біз бір шаршы метрді есептеп аламыз қанша екен. Сол бойынша соның қалғанын шығарамыз. Тұрсынхан Айтымбетов 20 жыл бойы орман саласында қызмет етіп келеді. Осымен 5-ші шаруашылықты басқарып отыр. Айтуынша, қазір жағдай өзгерген. Техника жыл сайын жаңарып, орманшылардың еңбек ақысы да өсті. Кадр жетіспеушілігі дендеп тұрған кезде бұның маңызы зор екені сөзсіз. Алайда қосалқы құрамдағы қызметкерлердің жағдайы да ұмытылмаса екен, дейді ол. Мына бізде қосалқыда құрамда жұмыс істейді ғой, есепшілер, юристер, бізде экономист бар, күзетшілер бар, еден жуушы. Вот совестердің жалақылары көтерілмей отыр қазіргі таңда. Ең төменгі жалақы совестерде бізбен бірдей жұмыс істейді, бірақ жалақылары төмен. Верхуба орман шаруашылығы 107 мың гектарға жуық алқапты алып жатыр. Қарағай, қайын, көктөректі көздің қарашығындай сақтап, көлемін молайту үшін орманшылар кейде бастарын қауіп кетеді. Осы Уба өзені Верхуба орман шаруашылығын екіге бөліп жатыр. Қазір тып-тыныш ағып жатқан су көктем кезінде қатты көтеріліп, орманшыларды әбден әбігерге салады екен. Сол кезде арғы беттегі орманшылыққа көшеттерді жеткізу үшін мамандар бір талайға дейін қайықпен қатынауға мәжбүр болады. Орманның ортаймауы үшін тер төгіп жатқандардың еңбегі де ескеріледі. Мұнда мереке орай кәсіби мамандарға құрмет көрсетілді. Алайда салтанатты жиыннан соң орманшылар қайтадан өз міндеттеріне оралды. Өйткені жасыл желек жауапсыздықты көтермейді, дейді олар. Эльмира Ахметова, Жербабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет.